الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له ولي من الذل ولم يكن له شريك في الملك الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حرمية جماعة Barlıq maqtav Allah'qa, alimderdin Rabbisına, Rahman'a, Rahim'ge, sot gününün yesine sağan gana kılçılık kılamız. Hem senin gana jardim tileymiz. Bizde tura jolmen jürgüze gör. Niğmetke bölügen kıldarının jolmen. Aşuğa şırgandardın, jäne adasqandardın emes. Qadırlı jamaat, biz sizlermen Sot Suresinin talim tarbiyesindemiz. Soğungu ayatlarına jettik Allah Tağalanın sattılığımen. Ötkendegi ayatlardın mağınaları sizlerin isterinizde Adam Aleyhisselam'ın jaratılığı turalı İblis'tin sol kezde Allah Tağalanın əmirine narazılık tanıtkanı turalı. Keyin Allah Tağaladan Mursat sürüp, onları kayta tırletin künge deyin, mağın merzim ber, deyip, Allah Tağaladan merzim sürüydü. Allah Tağala oğan, İlâ yevmil vaqtil mağlûm, deyip, merzim beredi. Onları kayta tırletin künge deyin emes, yani sur, ikinci ürlenetin kezge deyin emes, sur, birinci merte ürlenetin kezge deyin berildi, deyip, sağan merzim. Vakıtta belgili. Surdun birinci, surga birinci merte ürlenetin vakıtka deyin, sağan merzim berildi deydi. Jalpı barşamızga belgili, kürmet jamaat. Allah Tağala vadesin buzbaydı, eşkışan. Allah Tağala eşkışan vadesin buzbaydı. Allah Tağala'nın vadesin buzbaydındığın jaksı bülüşü, iblis Сол жерде өзінің ішіндегі бүкіл жамандығын ашады. Мерзім күнәсі үшін тәуба ету мақсатында емес, адамға деген дұшпандық үшін сұралған. Осы адам менің абыройымды бұзды, дәрежемді төкті осы жерде, осының кесірі. Сондықтан сол адамға өмір бақи, сол сұр үрленгенге дейін дұшпандық жасаймын. Деген мақсатта соны со жерде Раббысының құзырында соны айтады. Сондағы сөзін Аллаһтағала да келтіреді міне. Қала фаби иззатика сенің үстемдігіңмен ант етемін деген сөзді айтады. Ғұламалар айтқандай, шайтан білді дейді, өзінде ешқандай үстемдіктің жоқтығына. Сенің үстемдігіңмен ант етемін. Алла Тағаланың үстемдігін мойындауы. Бірақ, мойындау деген сөздің өзі құрмет жамағат теориялық тұрғыдан болады. Сосын имани, бойысыну тұрғыдан болады да. Теориялық тұрғыдан мойындау түкке татымайды ол. Ол мағлұмат, ол ақпарат. Бірақ ол әлі жемісін шығармаған нәрсе. Бірақ иманмен мойындау, бойысынып мойындау деген нәрсе ол басқа нәрсе. Міне сондықтан бұл жерде Иблистің білімі сөйлеп отыр да. Теориясы. Allah Tağala senin ұлығыңмен, senin үстемдігіңмен ант етемін деп. Өйткені Allah Tağala жаңағы берген уәдесін бұзбайды. Ол біледі соны. Сол senin үстемдігіңмен ант етемін. Қандай нәрсеге ант етті десеңіздер, ла уғуяннахум мәжмағин. Мен олардың барлығын дейді. Міне, мен олардың барлығын, яғни адам адамның ұрпақтарының барлығын ақылдарынан адастырам дейді. Сені танымайтын, мойындамайтын, пысқырмайтын дәрежеге жеткізем дейді оларды. Қараңыздар. Мына Хиджр сүресінде осы жерде байланысып кететін әдемі аяты бар. Ол жердегі сөзінде Алла Тағала былай келтіреді. Қала фабима ағвайтани. Алла Тағала мынандай сөзді айтқан екен. Сен мені ақылымнан адастырғаның үшін. Қараңыздар.
жанагы жерде адамга сажде жасамауы, адамның адамга мәртебе берилип сыналуының барлыгын өзүнен көрүп турган жок да. Сен мени акылымдан адастырганың. Адам мен сынап, әди мен сондай жағдайға келтірдің сен деген сөз айтылып отыр. Сен мені ақылымнан адастырғаның себепті ла узайинанна лахум фил арди. Жердің бетіндегі өмірді, жердің бетіндегі пайдасыз, мағынасыз істердің барлығын әсем деп жіберем дейді оларға. Әсем деу деген сөз бүгінгі өздеріңізге таныс тақырып, тема қылу деген нәрсе. Бұл адамға ол тақырып болып қалады да ол. Ол соның соңына түседі ол. Үй өмір өтіп кетеді де солай. Жердің бетіндегі сол бүкіл нәрсені. Мен оларға солай әсем деймін. Уала угуйяннахум қараңдар. Сондай-ақ мен оларды ақылдарынан адастырамын дейді түгел. Бірақ жалпы белгілі адамға Аллах Тағала періштелерге сол кезде сәжде жаса деген кезде ол адамның ұрпағының бәрі бірдей болмайды. Сол жерде Адам алейхиссаламға аманат тапсырылды, өткенде аманат туралы айтылды. Аллаға адалдық деген аманатты. Осы адалдық деген аманатты ұстап беретін құлдар болады. Бұны ұстамайтын, бұны танымайтын, әйтеуір текке өмір сүріп кететін адамдар да болады әрбір заманда. Міне сонда Иблистің сөзі сенің үстемдігіңмен ант етемін. Әлбетте мен олардың барлығын ақылдарынан адастырамын дейді. Мына ағуа деген етістік түбірі ғой деп келеді өз Құранда. Мына ақылсыздық деген мағынаны білдіреді негізі. Ақылсыздық деген кезде ол адамда ақыл жоқ деген сөз емес ол. Ол дүниені таниды ол. Ол мамандығын таниды. Ол ақшаны қалай табу керек екенін таниды. Түсіндіңіз ғой? Оның ақылы дүниеге керемет нәрселерді істесе береді. Бұл жерде Раббысын танымайды мүлде. Ақиқатты танымайды. Дүниеге келудегі түпкі мақсатын танымайды. Дүниеге келудегі түпкі мақсатын танымағаннан кейін адам өшті деген сөз. Көрдіңіз ба? Сол сөзді қолданып отыр ол. Мен ақылдарынан адастырамын дейді оларды. Мен олардың ақылдарын алып кетемін. Басқа нәрселерді ойлайтын болады деген нәрсе. Сондықтан да Бақара сүресінде аятул курсиден кейін аяттар бар өздеріңіз білесіздер. Аузу биллахи мина шайтан раджим. Ла икроха фиддин дейді Алла Тағала. Адам баласына ақыл берілгеннен кейін, күллі дәлелдерімді жаратып қойғаннан кейін дейді. Өзінде де бойында жетеді дейді дәлел. Ақыл берілгеннен кейін дінде зорлық жоқ дейді Алла Тағала. Қараңыздар. Дінге зорлықпен кіргізу деген қағида жоқ дейді менде. Адам өз еркімен келу керек. Раббым деп. Мен сол үшін жаратқам дейді оны. И соған солай келуіне түгел мүмкіндігін жасағам дейді оған. Ақылмен сол үшін ерекшеленген дейді ол адам. Басқа жаратылыстардан жердің бетіндегі. Міне сонда Алла Тағала айтады. Дінге зорлық жоқ дейді. Сосын баяндайды. Қот тәбәйяна рушду минал ғой. Руш деген сөз ол ақылдылықты білдіреді. Дүниеге келудегі түпкі мақсатын тану. Раббысын тану, қай жаққа қайтатынын тану. Соны руш деп атайды Алла Тағала. Бұл сана, көрдіңіз ғой, сапалы сана. Саналылық, ақылдылық дейді. Алғой деген ақылсыздық ол. Міне, ессіздік. Соны Алла Тағала айтып отыр. Нақты баяндалды ғой сендерге дейді. Ақылдылық пен ақылсыздықтың айырмашылығы дейді. Қараңыздар, қалай келтірген аятул курсиден кейін. Осы қағидадан кейін фәмәй якфур биттоғути. Кімде кім шайтанды мойындамаса, шайтанның ұсынған нәрселерін мойындамайтын болса. Міне. Вайуммин биллахи. Сөйтіп Алланы мойындайтын болса дейді қараңыздар. Аллаға деген иманда болатын болса, фақад истамсака бил ғурватил усқа лан фи сомалаха. Сондай бір тұтқан ұстады дейді ол. Оның қолы ол тұтқадан ешқашан ажырамайды дейді. Қараңыз. Раббысы оны ешқашан тастамайды, жәрдемсіз. Дүниеде де, ахиретте де. Әдемі әдеби тілмен сөйлеп отыр да, сондай бір тұтқаны ұстады дейді ол. Ешқашан ажырамайтын тұтқаны дейді. Аллаху самиун алим. Аллах Тағала естуші, білуші, осы аяттарымнан кейін не істейтіндерің жайлы дейді. Қараңыздар. Міне
Сондықтан осы жерде ақылдың өзін құрмет жамағат дұрыс тану керекпіз. Сенің үстемдігіңе серт, әлбетте мен олардың барлықтарын ақылдарынан адастырамын. Сосын сөзді қосады. Илля ғибадака минхумул мухлясин. Мухляс қазір мағынасына келеміз. Арнайы таңдалған құлдарыңнан құлдарыңды айтпағанда басқасының барлығын ақылынан адастырам дейді. Яғни аманатқа берік құлдар болады. Түсіндіңіздер ғой? Сол бізде ықылас деген тарқылып жаңағы ұғым бар өздеріңіз білесіздер. Аллаға ықылас қою деген нәрсе. Әрбір мухлис бұны ықыласты құл деп атайды. Мухлис ықыласты құл. Алла Тағаланың дидарын іздейді әрбір амалында деген нәрсе. Бірақ әрбір мухлис мухлас болмайды екен. А бұл жерде мухлас деген нәрсе айтылған. Мухлас деген сөз құрмет жамағат өзіміздің қарапайым тілмен түсіндіргенде адал деген сөз. Адал құлдарынан басқаның бәрін ақылынан адастырам дейді. Қараңыздар, мухлас адалы Алла Тағаланың адал құлдары, Аллаға берілген. Олар Алла Тағалаға ықылас қоюлары арқылы Алла Тағала оларды ықыласына бөлеген деген сөзді. Қараңыз. Алла Тағала ықыласына бөлеген оны. Міне сол адал құлдарынан басқалар, адал құлдарынан басқаларды мен ақылынан адастырам дейді. Міне осы жерде қараңыз енді. На араб тілінде осы ықылас кім ықыласты болса, ол құтылды. На біздің әдебиетте бұрын қалас деген сөз болған. Ықылас қалас. Қалас деген сөз құтылды деген сөз. Қалас болды деп келеді әдебиетте. Ахирет, жаңа ахиреттің қамын қармасаң, қалас боласың деген сөздер бар әдеби тілінде. Яғни ахиретті қамданатын болсаң, құтылдың дейді та. Сол құтылу жолы қай жақта? Құтылу жолы Аллаға адал болуда екен өз жалпы. Неден құтыласың? Ол бүкіл жердің бетінде қателік жасаудан, мысал етейік. Сондай қателік жасаудан, күнә жасаудан құтыласың да. Осы адалдық деген сөз құрмет жамағат. Мына жерде өздеріңіз байқадыңыздар. Адам алейхиссалам жаратылған кезде Алла Тағала Адам алейхиссаламды ақиқатпен жаратқан. Құдіреті көрінді қалай жаратқаны. Ақиқатпен жаратты. Сосын ақиқат үшін жаратты. Сізде басқа ерік жоқ. Ақиқатпен жаратты. Сол себептен сіз барсыз. Ол қаламағанда сіз болмайтын едіңіз деген нәрсе. Ол ақиқатпен жаратты сізді. Ақиқат үшін жаратты. Сосын махаббатпен жаратты. Қараңыз бейнеңізге қалай жаратқан сізді. Көздеріңіз, өзің жаратылысыңа қараңыз. Ва фи анфусикум афала тубсирун. Өз бойларыңда да белгілер жетеді ғой дейді. Көрмейсіңдер ма көздеріңмен деп айтады мысалы. Махаббатпен жаратқанда Алланың сізге деген мысалы адалдығын қараңыз құрмет жамағат. Алла Тағала сізге соғындай адал. Сізге қарым-қатынасы таза. Алла Тағала ешқашан сізге жамандық жасаған емес, жасамайды да. Ол сізге жақсылықтан басқа нәрсені жасамаған ешқашан. Сүрінген кезіңізде көтерген сол. Анау кішкентай күніңнен жаңағы түні бойы анаңызды ұйықтатпай қойған сол. Қараңыз. Сізге адал ол, сізге деген қатынасы, байланысы таза өте. Сол махаббатпен жаратқан. Осы мағынада да өздеріңіз білесіздер, Абай атамыздың сөзі бар ғой. Жаңа махаббатпен жаратқан адамзатты сен де сүй, ол Алланы жаннан тәтті дейді. Жаннан тәтті сүю бізде қалыптасқан жоқ әлі. Оған мысалдар келтірейін мен. Бәрімізге Аллах Тағала пайдасын берсін. Пайғамбар сасам сахабалар мынандай бір хадис айтады. Ла юмину ахадукум. Барлығы иман келтіргендер негізі. Сахабалар барлығы иман келтіріп отқан адамдар қасындағы. Сонда айтады. Ла юмину ахадукум. Сендердің ешбіреулерің иман келтіре алмайды дейді. Өйткені иманның ұғымын көтерейін деп отырды. Хатта акуна илейхи
ahabba min malihi ve veladihi ve nefsihi. Qarangizlar. Ve nefsi ecmağin. Men oğan süyüktürek bolmayınca deydi. Qarangiz. Malınan, otbasınan, janınan, jäne bükül adamdardan. Osı hadisti okuyımız da biz amal jasap jürgen siyaqtı bolamız. Aldanatın tüsümüzdü körüstüyin. Biz Allah'ını adamdardan artık köremiz. Janınan artık körgen joksun äle. Sonduktan adamdardan artık körüğün adasu. Sol sebepten adamdarga biz esep beremiz. Ve anı ne istep jür dep. Karanız biz kalay ketip baratırmız. Osı närsene sahabalar Allah Tağala'nın paygambarımızga ayın tañdağan adamdar goy, kasına serik boluğa. Endi içinde bir dert bolsa, içinde bir dürüs emes närse bolsa, paygambarımızın aldına kelip aşadı goy bitip. Karanızdır. Ya auruun jasırgan ölüt deydi goy bizde. Sonda Umar radıyallahu anh jana hadiste istip aytat. Ya Rasulallah, ya Allah'tın elisi. Vallahi Allah men ant etem deydi. Ente ahabbu ilayya min kulli şeyin. Sen mağan kulli nerseden süyüktüsün. İlla min nefsi. Tek özümden artık süyemey turum deydi seni. Karanız. Biz osu jerde problema, hürmet jamaat. Osu jerde bükül problema ümbette bolup atkan nerse. Osu jerde ketip atır da. Kara Omar kalay aşıp atır. Aşık kaytıp atır da. Men küllü nerseden seni artık görem, ey Allah'tın elçisi. Bırak özümden artık göre olmay durum deydi hali. A bizde bar koy bul derdi. Sonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem karanız. Peygamberimiz Allah'a adal. Omar'dan osu günge deyin jasap kelatkan eñbektere, Omar'dan ıklası, kulşuluğu, tahaccudu, namazları, kıyınçılıkları, sabırlığı, bärlığı Peygamberimizin birge bolgan. Ol Allah'ın adalı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ol eşkaşan sizdiñ näpsiñizge, eşkaşan namaydı ol kisi. Esiñizde bolsun. Sonda Omar aytadı goy. La وَالَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ Canım özünün kolunda boğan Allah'a men ant etem. Mına oñ bolmaydı ey Omar deydi. Sosun kaytalaydı. لَا يُؤْمِنُ أَحَدُكُمْ حَتَّى أَكُونَ عِنْدَهُ أَحَبُّ إِلَيْهِ مِنْ نَفْسِهِ Eş kim sendirden iman keltir almaydı. Men oğan onun nefsisinin, özünün, janından da süyüktürek bolmayınca deydi. Janaq söz aytılğan kезде Umar radıyallahu anh aytat. Vallahi deydi. Allah men ant etem deydi. Ya Rasulallah, ya Allah'tın elçisi. Fala antal ana ahabbu ilayya min nafsi. Sen dal osı sätten bastap kazır mağan nefsimden süyüktüsün degen. Nefsinden paygamber süyüktü bolğandan keyin hürmet jamaat. Sizdiñ nefsiñizge erik joq endi. Tüsündiñiz ba? Erik joq sizde. Karası o şerde. Allah'ın elçisi bulay deyme solay boldı. Sende narazılık bolmaydı. Ol nerse, janağı iblisti kozgap jürgen nerse osu edi. Ol osu tüstan adastırgısı keledi. Bizde bilimden keyin. Bilim alıp atkandarda adastıruu öte tiyimde koğamnın janağı musulman ümbetin bitin şaruğa oğan. Bilim alıp, bilim üyrenip jürgenderdin osu tüstan basadı da etkene bilim alıp jürgender arkalı taraydı o akbarat. Sonduktan, eğer de özünde Allah'ın elçisin, özünün nefsinden əli artık görmesen, nen bar baskalarda? Kimden artık kop tursun sen? Anğam süresinde aytat, وَمَا عَلَى الَّذِينَ يَتَّقُونَ алдындагы аятты кошуп кетейик маанасы ачылатындай ва иза раайтал лазина яхудуна фи аятина эй пайгамбар эгер сен көрүп калсаң деди анагам сүрөсүндө ана биздин аяттарыбызга катышты бос сөз сүйлөп жүргөндөрдү дейт яны солардын касында болуп калдыңыз да ол биздин аяттарыбызга деген сөз сол аяттардагы бир үкүмдөр жайлы да бирөөлөр көп сүйлөп атканын көрүп калсаң فَأَغْرِدَ عَنْهُمْ Karanız. Ol jerden oturma deydi. Hatta yahudu fi hadisin ghayri
Басқа әңгімеге қайтып келмейінше онда отыра бер дейді. Қарас. Сен жаңағы сөзіңді Құранның сөзін жеткізуің үшін оларға. Сосын ана нәрсені айтады. Мұсылманды ақтап сөйлеп отыр Алла Тағала, ақтап сөйлеп отыр. Қарасыз? Ва имма юнсиянака шайтану. Егер де шайтан ұмыттырып жіберсе саған осы ережемді дейді. Құранға тіл тигізіп атқандардың қасында, Құрандағы бір үкімге тіл тигізіп атқандарға байланысты бір отырып қалған болсаң деді. Шайтан егер саған ұмыттырып жіберген болса, фала тақуда бағда зикру мағал қауми золимин. Әлгі әділетсіз адамдармен, яғни адалдықты түсінбейтін Аллаға. Сол әділетсіз адамдармен бірге біз есіңе түсіргеннен кейін отырма дейді. Сосын бізде ондай адамдарға жатырқау деген нәрсе кетіп қалды. Түсіндіңіз бе? Жатырқаудың шекарасы бар, мысалы. Сосын егер де біз мысалы сөйлегіміз келсе, осылар түсінбейді, ұқпайды. Ақыл қайда бұларда деген сөзді айтайын десек, Алла Тағала айтады: "Уа ма аллазина йаттақуна мин хисабихим мин шей". Жалпы мен сендерді тақуа қылғанда дейді, бізді тақуа деп тағы иманымызға әсер ету үшін сөйлеп отыр да. Алладан қорқып жүргендердің дейді. Олардың жаңағы істеріне қатысты сырттарынан есеп беріп сөйлеу қажет емес дейді ол. Қараңыз. Валакин зикро. Бірақ сен естеріне түсіру деген нәрсені ғана ұстан дейді. Наларың болмайды. Нау былай деген. Бірақ есептеп сыртынан үкім шығара бермей оларға. Сосын айтады, жаңағыдай еске түсіру, соны ұстан дейді. Еске түсір, сосын аяттың соңын қараңыздар. Лағаллахум ярджиғун. Мүмкін сен еске түсіріп атқан кезде, мен біреуіне тура жолды нәсіп етіп, бәлкім олар дейді, райларынан қайтар дейді. Дұрыс екен сіздікі деп. Осы нәтижеге жұмыс істе дейді сен, бірақ есептеме дейді оларды. Есеп бере беру деген нәрсе сырттан болмайды. Есепшісі бар ғой, Алла Тағала ғой. Түсіндіңіз ба? Сондай-ақ сізге Алла Тағала тура жолға салғаннан кейін шайтан алдайды бізді. Мысалы, ана жерде бір адам арақ ішіп жүр. Сол көзімізге көрініп қалған кезде біз қалай қараймыз оған? Өсбірулерді ұқпаймыз. Неге ішеді бұлар? Мысалы, негізі ол емес. Негізі сенің қолыңнан алып, жамандықтан қайтара алсаң қайтар. Егер де сен оның қолынан алып, жамандықтан қайтара алмасаң, сенің сөзің не керек? Алла Тағала сенен ақыл сұрап отыр ма? Сосын сіз біліңіз сол жерде. Сол адамға сен қарағандай Алла қарамайды олай. Алты айдан кейін, немесе бір жылдан кейін намаз оқып кетеді ол. Неге? Алла сен қарағандай қарамайды ешқашан, есінде болсын. Сені көмекші қылып, көмекші етіп те алмайды ол ешқашан. Шайтанның жаңағындай нүктелерін басу арқылы біз адасып та кетуіміз мүмкін өзіміз. Бір ойларда, бір істерде, бір қылықтарда. И біреуге соны тықпалап оны адастырып жіберуіміз мүмкін бізді. Сондықтан Алла Тағала әдемі несін айтады? Мә ашхадтукум хулқа самавати вал ард. Жалпы мен бұл адамзатты болсын, қараңдар, жындарды болсын, көктер мен жерді жаратқан кезде куә қылмаған дейді оларды. Қараңыз. Валя хулқа анфусихим. Адамның өзін жаратып атқанда адамды өзінің жаратылысына куә қылмаған дейді мен. Сені қандай қып жаратайын деп сұрақ қоймаған дейді оған. وَمَا كُنْتُمْ مُتَّخِذَ الْمُضِلِّينَ عَدُدًا. Мен ешқашан адастырушыларды, яғни адасуға бейім адамдарды өзіме жәрдемші қып алмаймын дейді. Көрдіңіз ғой. Сондықтан ойларыңызда өзіңіз байқаңыз. Шайтан Алла Тағала Ағраф сүресінде айтқандай: "Иннаху яракум хуа ва қабилуху мин хайсу ла тараунахум". Олар сендерге бір жоспар кеп адастырам деген кезде, ол сендерді көріп тұрады дейді. Оның қобилу, ол қасында өзінің жаңағы адастыруға алып келген жындары қасында қоса тұрады дейді. Ол да достары, сыбайластары барлығы сені көріп тұрады дейді. Мен хай сөйле тарауынақым, бірақ сендер оларды көрмейсіндер дейді. Қараңыз. Не үшін жүр ол шайтандар? Инна жағална шайатына әулия әлиллезина лайуминун. Әлгі иман келтірмейтіндерге дос қып қоямыз дейді сол шайтандарды. Көрдіңіз ба? Сондықтан ол келіп, қай жақтан келіп, сізді мысалы, сіздің бойыңызда қандай сипат бар, мысалы, жағымсыз исламға, сол сипатты дамытады ол. Ал тәкаппарлық деген мәселе, мысалы, менсінбеу.
Mine sonduktan kürmet jamaat. Bu adaldık degen nerse takırıp. Aykın takırıp bu. Allah Ta'ala osu yerde bizge na eki meseleni aykındap berdi. Bu aykındık eşkaşan özgürmeydin aykındıklar. Akikattar bu eki o. Birincisi, dosun kim? Ey adam balası, dosun kim senin? Son aykında ol dedi. Düşmanın kim? Son aykında ol dedi. Perişte dedi karanız. Periştelerin sizge degen adaldığın karanız. Adam aleyhisselamga sajdene gürüdü bir asay saldı. Ne? Rabbimiz aytı, oldu. Adal, taza sizge. Soların dostluğu kürmet jamaat. Sol periştiler bizden köp dәріптесе de Allah Ta'ala'na. Бізден өте көп дәрежеде дәріптеп. Күнә деген жоқ мүлде. Тақуалық, тазалық. Kulçuluk, tesbih, namazlar. Sol Allah Ta'ala'nı dәріптеумен birge adamga, adam balasına kizmette jür koy solar. Karanız dostumuz kanday. Olardan birileri bizden, her kaysımızdan oncak solcağınızda otur. Sizge kizmette. Sizge ol, jaksılıktan baskan erseni kalamay çıkaşan. Olardan birileri osunday jiyindardı jazıp jüret. Kay jerde jiyin bovatır. Kay жерде сабақ болып отыр деп Раббыларына барып соң мысалы есеп тапсырады. Ол жай нәрсе емес ол. Сіздің әрбір істеп атқан ісіңізді ол келіп көреді де Алланың қалауымен. Сосын есеп тапсырады. Қараңыз сіз қандайсыз? Сіз маңызды нәрсесіз. Олардың біреулері сіздің жаңағы пайғамбарымызға салауат айтқан кезде салауатыңызды пайғамбарымыз сасын қорып жеткізеді. Қараңыз. Олардың біреулері сіздің алдартыңызда жүріп қорғап жүреді. Лаху муаққибатун мин байни айдихим ва мин хольфикум. Алды артында басқасында ана періштесі қақты дейді ғой бізде. Қорғап жүретін періштелер бар да. Барлығы сізде қызметте. Тіпті анау ең зор мағынадағы мысал айтайық. Ғафир сүресінде Алла Тағала айтады. Аузу биллахи минашайтанир раджим. Аллазина яхмилуна аль-арша. Әлгі аршыны көтеретін періштелер дейді қараңыздар. Ва мен хаулаху және сол аршының айналасындағы періштелер. Қараңыздар. Юсаббихуна бихамди роббихим. Алдымен Алланың хақысы. Алла Тағаланы Раббыларын дәріптеп мақтайды. Ва юминуна бихи. Раббыларын мойындайды. Қараңыз. Қастерлейді, бәктейді, дәріптейді, бойсынады. Сосын қараңыздар. Енді досы, жердің бетіндегі достары бар екенде. Сонда қараңыздар. وَيَسْتَغْفِرُونَ لِلَّذِينَ آمَنُوا. Жердің бетіндегі иман келтіргендерге кешірім тілейді дейді. Күніге осы нәрсе болып отыр. Күніге. Кімдерге кешірім тілейді? Иман келтіргендерге. Иман келтіргендерді дос тұтады. Сосын айтады дейді. Роббана. Васиата кулле шейин рахматан ва илма. Раббымыз күллі нәрсені рахымыңмен де, біліміңмен де қамтыдың ғой сен. Фахфир. Раббымыз кешірші. Кімге? Фахфир лиллазина табу. Әлгі өзіңе бойысынуға оралғандар. Кеше жаман істі жүреді. Бүгін өзіңе кеп тұрғандар. Қараңыз періште. Күнәдан қайтып келген адам қанша күнә істеп келсе де бұрын ол. Қараңыз қалай қарайды ол. Адам ондай адалдық танытамайды оған құрмет жамаат. Кешірім сұрайды дейді. Кешірш әлгі өзіңе бойысынумен қайтып келгендерді тәубемен. Уаттабағу сабилика. Сондай ақ Құраныңның жолына түсе бастағандарды кешірші Раббымыз. Уаққихим азабал жахим. Олардан тозақ азабынан сақташы дейді. Оны мен қоймай қараңыз не сұрап отыр. Роббана ва адхилхум жаннати адн. Оларды кешегі айтылған адн жаннатына кіргізіп жіберші. Өзің оларға уәде еткен. Ва мин салиха. Сондай ақ кеңшіліктерін қараңыздаршы қандай. Сондай ақ кім олардан салиқалы болса, әкелері салиқалы болса бұрынғы өтіп кеткен. Соларды қоса кіргізесіңші осының салиқалылығы үшін. Ва азваджихим. Жұбайларын. Ва зурриятихим өзінен кейінгі ұрпақтарында егер бойында салиқалылық болса жалпы қандай да бір мөлшерде соны да кіргізесіңші дейді.
İnneke entel azizul hakim. Өйткені сен күштісің, сен шешесің Раббымыз, сен данасың. Вақихим сайиат. Сондай-ақ оларды жамандықтан сақташы қиямет күні. Істеген жамандықтары зиян тигізіп қалудан сақташы қияметте дейді. وَمَنْ تَقِ السَّيِّئَاتِ يَوْمَ اِذٍ فَقَدْ رَحِمْتَ Kimde kimde kıyamet günü sen özünün osu dünyada istep koygan jamandıktarından aman alıp kalsan onda rahımına tolık bölündü koy dep atırdı. Ne sol sekilde kürmet jamaat. Eger de biri men namaz okup bastadım, bastayın namaz okup bastap atırım dese jılaңыз. Qaras. Onu aparıp onu dastarkan jayıp ana kerimet qıp Kuşumettiğiniz onu. Kursun ol kanday Allah Tağlanın nesit, rahımı kanday ekendin de. A biz ne istiyemiz? Ben namazı bayağıdan oku gerek sen. Eğil jürsün be, endi bastadın ba deyken. Takaparlık var bizde, Kürmet Jamaat. Öte kıyım takaparlıklar olar. Oğun inerse emes bol. Kürünüz be. Peygamberimiz salsam aytat, mə min ədəmiyin, bir de bir adamzat jok deydi. Firu sihi, dağı, Hakamatun beyadi melekin. Hiçbir adam yok dedi. Onun jügündüp durgan bir periştenin bolmaganı deydi qaraңыз. Jügün, ağızdık, hakama. Fe iza tawadaga. Eger de kul deydi qaraңыз. Qarapayımlıktan tısa, takaparlıktan qarama qarsa kere qarağımı. Qarapayımlı kişireyse dedi. Allah Tağala aytadı eken. Qila lil malaki irfa hakamatahu. Ey perişte, kütür jügünün deydi eken. Üstümdükke bölüydü Allah Tağala. Allah bergen abroy abroydı. Ve iza takabbara. Ay eger takabbarlansa deydi ol. Özün kütürkse geldi oy. Doğ hakamatahu deyip aytadı eken perişte. Tüsüresi al jügünün deyip. Allah'ın alında eşkanday narsa bolmadı da. Men tavadaga lillahi. Rafahullah deyip Peygamber'e sasam. Kim Allah için kişireyse, Allah kütüredi deydi ona. Biri hakkınızda katilesip asa sizden. Kişireyiniz, elemeyiniz, kişireysiniz ona. Sen kimsin degen sözlerden baykau kereksin de? Atağla sınaq kılgan bizdi bir-birimizge. Kişireyu degen nerse en mağızdı. Qarızlar periştiler qalay kişireydi. Mine sol sekilde dostu tañdap alu, Kürmet Jamaat. Düşpanda aykındap alu en mağızdı nerse. Mına musulmanşılıktın en äwelge mına ayak qadam basar kezinizde dosun kim, düşpanın kim osun tanu kereksizdi. Soqtan Allah Taala bizge Maida suresinde aytat. Auzu billahi mineşşeytanirracim. İnnemâ veliyyukumullah. Qaraңыздар. Sözsüz sendirdin. Mına Allah Tağala kul degen ugumdan sizdi. Bärimiz Allah Tağalanın kulumuz goy. Bırak sizdi sizge bir belsendilik beru üşin. Sizdin jan dünyeñizdi ezip jiberu üşin de özine qaray. Dost degen ükümdi söyleydi. Sözsüz qaraңыздар. Sendirdin dostların deyip qanaш. Sözsüz sendirdin dostların Allah'a deydi. Haranlar. Ve Rasuluhu, sosun. Jane onun elşisi. Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Sosun. Ve lezine amanu. Sosun elge iman keltirgender deydi. Her zaman dağısı. Kursu. Kanda iman keltirgender. El lezine yuqimuna s-sala. Elge besu aq namazda tırahtı okuydundar. Ve yu'tuna z-zaka. Zekettlerin tölüydünler. Ve hum rakiğun. Onlarga Allah Tağala'dan emir gelse belim büge kalat deydi olar birden. Osunday mu'minder sederdin dostlarına. Bel bükbüydünlerimiz var işimizde misal. O sizge jaksılığı yürükbeydi ol. Körjelerde. Sonduktan Allah Tağala aytat. Ve mey yetevellallah. Qağida osulay deydi. Kimde kim Allah'ını dost tutsa. Jane elşisin. Vellezine amanu. Jane iman keltirgenderde dost tutatın bolsa. فَإِنَّ خِزْبَ اللّٰهِ هُمُ الْغَالِبُونَ Sözsüz Allah'ın ujumu jeñedi deydi. Qaraңыздар. Soqtan adaldık degen nerse Kürmet Jamaat. Dos. Allah Tağala tarafından sizge eşkaşan kıyanat jasalmaydı da, jasalmagan da. Tüsündiñiz goy. Al
Bizdin Allah Ta'ala men baylanıstağı adaldığımızda köp problemalar var. Bizde köp katelikler var. Onun özünde Allah Ta'ala kibir taqvalardın jürek awırıp ketpeşi üçin kıyanat dep atamaydı Kur'an'da. Katelikler, künalar dep ataydı. Eğer ol kıyanat dese ol awır tiyetti. Nege? Ütken sizdin kateliğinizde onun rahmı kamtıgan. Ol sizdin katelikten keyinge tövbeğe keletin jağı küyüngiz misalı. Ол өте маңызды. Сондықтан қателеспейтін адам жоқ та. Міне, адал құлдарыңнан басқаның барлығын мен ақылынан адастырам деді. Ниса сүресінде де Алла Тағала шайтанның кейбір сөздерін келтіреді. Ola udillennahum. Ol aytta deydi. Men olardı adastıram. Ola amurunnakum fele yubattikunna azanel anğami. Men olarga büyüratın bolamın deydi. Olar körmegen jaqtan süytip özünün kibir nerselerin istetim. Ne degende? Maldın kulaqtarın keskizip. Sınır mı? Ja, maldın kulağın kesip ıstap, kuyruğun kesip ıstap, ötür bir ırımdar, neşe ötür nerseler. Ana o belgi salu ışın nersel etilgen nersel közülüp tırgan jok bula ayatta. Jalpı bu maldı jağı, kulağın kesu, tağı da basqa nerseleri. Sosun aytat, Vala amurun nakum, tağı buyuran men olarga, Fala yuğayrun nakhalqallah. Allah'nın jaratkan nerselerin basqa beynege akil ettiydi olar adamdır. Özgerte bastaydı. Sola Allah Tağala adam basında bir beyni beret. Bir yer adam ol keletti kulağına sırğa tağı bolat misal. Şaştırıp ayqılat jibiret. Tağı da basqa nerseler istiydi. Özgerdi ol. Ütken Allah'nın bergen öñi ınamaydı oğan. Ol basqaşa öñde ömir sür. Kim onu üyretken? Şaytan aytat, men sonu istetem deydi oğan. Köresin deydi äli. Sonda Allah Tağala aytadı. Ve ma yattahizi şeytana valiyyen min dunillah. Qarangızlar mına dost degen sözdü tüsünip alıñızlar. Kim şaytanda Allah'ını bılay koyup şeytanda dost kıvasa deydi qarasızlar. Faqad khusira khusranna mubima. Bukul ömür zayağa ketti deydi. Ve yumannihim. Jalpı şeytan tasildirin bayandap berin deb Allah Taala bizge rahim men bayandap atır. Yumannihim. Ol senderge ümit sebet deydi ümit. Ötürk ümitler saat deydi. Kur bosqa ümitlendiredi. Bırak negizi Allah Taala'dan sağan ol jaqsılıq kelgeli turgan joq. Görüyorsunuz mu? Bırak ol ümitlendire beret deydi sen her daim. Ve yağiduhum. Jäne wadeler beret deydi sağan. Vasvas arqılı. Wadeler beret. Ve ma yağiduhum şeytanu illa gurur. Qarangızlar Allah Taala aytın söyläp atır. Ol şeytan jalpı senderge aldaw ötürkten başqa wade bermeydi deydi eşqaçan. Mine. Dos. Осы нәрсені қараңыздар. Досым, дос деген мағынаны Алла Тағала түсіндіріп отыр бізге. Адал пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям жай айтып отыр ғой. Мен мені артық сүймейінше өз жаныңнан толық иман келтіре алмайсың дейді. Пайғамбарға еру деген нәрсе үлкен нәрсе ол құрмет жамаат. Мысалы пайғамбарды сүю деген бір мәселе ол. Оны бүкіл мұсылман атаулы сүйеді. Сөз бе? Бірақ сүйудің негізгі күші қай жерде дегенде еру. Жа, періштелердің дұғадағы сөзін назар аударыңыздар. Кешірші Раббым дейді олар. Раббымыз кешірші лимен тәбе. Кім тәубе етсе, қайтып келсе саған. Сосын ваттабағу сабилака, сенің жолыңа ерсе, ерсе дегенді қосып отыр. Көрдіңіз ғой. Али Имран сүресіндегі де құл ин кунтум тухиббуна Алла. Егер де Алла Тағалана сүйеміз деп айтатын болсаңдар, қараңдар. Алла Тағаланы сүйетін болсаңдар, сөздеріңді жоққа шығармай қояйын. Бірақ бұл Алла Тағала қалаған нәрсе арқылы ғана жүзеге асады дейді. Ол қандай дегенде фаттабиуни, онда бүкіл нәрсені қойыңдар да маған еріңдер дейді. Көрдіңіз пайғамбарымыз осылай айтты дейді адамдарға. Қашан ересіңдер пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға? Йохбибукумулла. Алла сендерді сүйеді дейді. Қараңыз. Бұған жететін бақыт бар ма? Алланың махаббаты, құрметті жамаат. Ең басты нәрсе Алланың махаббаты да. Алланы сүю деген нәрсе міне.
Allah Taala'nı жақсы көруіңіз деген нәрсе, бұл үлкен күш. Адамды дамытатын күш те бұл. Содықтан мына заңдылық жаңа Иблистің мен сенің адал құлдарыңнан басқаның бәрін ақылынан адастырамын, жолдан адастырамын деген сөзді ол айтып бір жаңалық ашып атқан сияқты болды ғой енді. Аллаһ тағала айтады, бұл жаңалық емес дейді бұл. Қала фәл хақ. Бұл менің үкімімдегі заңдылық дейді, хақ дейді бұл. Хақ деп өзі осылай аталады дейді. Қараңыздар. Кім адалдыққа тұрып береді маған? Кім қиянат жасайды? Саған ерет, басқа нәрселерге сенеді, басқа нәрселерді дәріптейді. Өзі білсін. Бұл осы қаланған Алла Тағаланың заңдылығы. Жалған мен ақиқаттың арасындағы күрес. Қиямет күні дейін болады. Жалған мен ақиқаттың арасындағы күрес. Қараңыздар. Пайғамбарлар мен Иблистің арасындағы күрес. Міне. Қала фәл хақ. Ақиқат осы дейді. Бір мағынасында жаңағы ақиқат менен. Әл хаққу. Мен таңдаған жол сондай дейді өз асылы заңдылығы. Сосын айтады Алла Тағала. Уәл хаққу ақулу. Мен ақиқатты ғана айтамын дейді. Сөйтіп осы істің барлығы немен аяқталады қияметте? Сол ақиқатты ашады қазір Алла Тағала. Менен шыққан ақиқат мындай дейді. Ла амла анна. Әлбетте толтырамын. Жаһаннама, жаһаннамда. Минка, сенімен, ей Иблис. Ва мимман табиғака минхум ажмағин. Сондай-ақ осы адамзат, адамның ұрпақтарынан кім саған ерсе, сол ергендердің түгелімен толтырамын дейді. Міне. Ақиқат осындай нәрсе құрметті жамағат. Жа Худ сүресінде де Алла Тағала айтады мысалы. Валау шаа раббука. Егер де Раббың қаласа еді, лажаалан наса умматан вахида. Адамдарды бір ақ үмбет қыла салар еді дейді. Түсіндіңіздер ме? Бір ақ үмбет, яғни мәжбүрлеп, түгелін мәжбүрлі түрде иман келтіретін деп қоя салар еді дейді Алла Тағала. Мәжбүрлі түрде. Нәпсі жоқ. Барлығы жаңа періштелер сияқты. Бірақ оны қаламадым дейді мен. Мен нәпс бердім дейді оған. Ақыл бердім дейді. Адалдығын қойып берсін Раббысына деп жердің бетінде. Барлығы шындықтың негізінде болсын деп отыр да. Қаласам бүкіл адамды бір үмбет қыла салар едім дейді мен баяғыда. Бірақ мен басқаша қалағандықтан дейді Алла Тағала. Уәлә язалуна мұхталифин. Олар әр заманда қайшылыққа түсіп, ақиқат пен жалғанның иелері қайшылықта болады дейді өмір бойы. Міне, осындай нәрсе тоқтамайды дейді. Сосын бұл қайшылықтан кім құтылады деген кезде илламан рахима раббука. Кімді Раббың рахымына бөлесе, сол ғана қайшылыққа түспейді дейді менімен. Раббымнан ба? А болды онда. Оқу керек екен ғой намазды. Оразада Рамазанда ораза болды. Рамазанда ораза ұстаймын. Раббым айтса болды. Рахымына бөленген адамдар ғана қайшылыққа түспейді дейді менімен. Осы мақсат үшін жараттым дейді. Вализалика халақахум. Осы мақсат үшін жаратылған дейді адамзат. Осы емтиханнан өту үшін. Аллаға деген адалдықты ұстап бере ала ма, әлде шайтанның артынан кете ма деген нәрсе. Сондықтан на Алладан басқа құлшылық қылынып атқан нәрселердің барлығы бүкіл дінде қараңыз. Құлшылық қылып атқан нәрселердің барлығын Алла Тағала Ниса сүресінде айтады. Иядуна илля мин дунихи илля инасан. Жалпы Алладан өзге жалбарынып жүрген нәрселерінің барлығы мүсіндер ғой дейді құр. Көрсіз ғой. Не тастан, не балшықтан, не тағы басқа, не ойша мүсін. Мүсіндер. Ва иядуна илля шайтана марида. Жалпы олардың жалбарынып жүрген нәрселері дейді Алладан өзге. Сол шайтан ғой дейді асылы. Қараңыз қандай нәрсені. Асылы әрбір мүсіннің артында сол шайтан тұр дейді. Кешегі адам адамға сәжде жасамағаннан кейін Иблистің мақсаты адамның ұрпағын өзіне сәжде жасату. Ол сәждені жаңағындай Аллаға серік қосу жолдары арқылы істетеді.
Ой, қалай ұйымдастырған. Қараңыз, ақылының қай жаққа істеп отқанын да. Тіпті намаз оқитын мұсылмандардың өзінен де үлес алуға тырысады екен. Қандай деген кезде? Күн шығып келатқан кезде, сосын бататын кезде. Сол шығып келатқан кезде, бататын кезде сол жаққа барып тұрады екен. Кім намаз оқыса, маған үлес берді ғой дейді екен. Сол шансыға дейін бергізбеген ғой пайғамбарымыз сасы. Күн батып келатқанда, шығып келатқанда оқымаңдар дейді. Көрдіңіз ба? Кішкентай мүмкіндікке дейін бермеңдер дейді оған. Алланікі болыңдар деп отыр ғой адалдық күні. Алланікі болыңдар. Бермеңдер дейді оған мүмкіндік. Алып кетеді ол. Алдап алып кетеді. Мүмкіндік бермеу керек дейді оған. Міне сондықтан Алланың адал құлы деген ұғымға жұмыс жасау керек бізде біз құрметті жамаат. Ал енді бұл ақиқат, бұл ақиқат. Бұл ақиқаттан, жаңа тозақты толтырамын деген нәрседен тек қана Алла Тағаланың өзіне қашу арқылы ғана құтыламыз құрметті жамаат. Мысалы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям жаңа бір дұғаларының бірінде айтады: "Ла мәлжаа ва ла манжа минка илля илейка". Раббым, саған қарай болмаса, қараңыздар, сенен қашылып құтылатын жол жоқ қой дейді. Сенен қашып құтылатын пана жоқ қой дейді. Міне, адамзат Алла Тағала тарапынан келді, жаратылды. Аллаға қарай қайтады ғой. Міне, сондықтан өзі қиыншылық болған кезде, бір қиыншылық кеп қалған кезде қашады ғой адам. Қай жаққа қарай қашасың деген нәрсе тұрады ғой. Соны Алла Тағала Құранда айтады: "Фафирру иляллах" дейді. Аллаға қарай қашыңдар деген аят бар. Қараңыз. Қаш әдемі келтірген де. Аллаға қарай қашыңдар. Міне. Соқтан сен оқып атқан намазың Аллаға қашу. Беріп мал берсе, беріп атқан зекетің Аллаға қашу. Тәкаппарлық істемеуің Аллаға қашу. Садақа беруің Аллаға қашу. Атаңды сыйлауың Аллаға қашу. Кез келген үкім. Қыз әйел затында да кимешек жаулықтарын киюі Аллаға қашу. Мұсылманның өмірі әрбір істеп атқан ісінде. Неге бұны істеп атсың? Аллаға қашып бара жатқан адамсың сіз. Өйткені Аллаға қарай қашпасаң, Алладан қашып құтыламайсың. Міне. Көрдіңіз ғой қандай. Кешегі жын сүресінің өзінде жындар, мысалы жындардың бір сөзін Алла Тағала сөзінде келтіреді. وَأَنَّا ظَنَنَّا أَن لَّن نُّعْجِزَ اللَّهَ فِي الْأَرْضِ وَلَن نُّعْجِزَهُ هَرَبًا دَيْتَ. Біз нақты түсіндік дейді жындар. Құран түскеннен кейін иман келтірді ғой жындар. Сол иман келтірген жындардың сөзі. Құран түскеннен кейінгі. Біз нақты түсіндік дейді қазір. Нақты сенімдеміз. Біз Алланы жердің бетінде әлсірете алмаймыз. Ол бәрібір жеңеді. Құр мүмкіндік екен беріліп атқан, не істесең, қалай істесең деген нәрсе. Біз Алла Тағаланы жердің бетінде әлсірете алмаймыз. Бір, екіншісін қараңыздар. Сондай ақ Алладан қашып құтылып та әлсірете алмаймыз дейді оны. Ол мүмкін емес нәрсе дейді. Сондықтан дейді: "Ва анна ламма самиғна аль-худа". Біз осы Мұхаммед пайғамбардан естіген Құранды естіген кезде дейді. "Аманна бихи". Біз мойындадық дейді бұны. Біз осыны түсіндік деп отыр олар. Міне. Сөйтіп Иблистің өзінің жаңағы ұрпақтарының ішінен пайғамбарымыз заманында бір топ жын келіп осындай Құранды естіп, мынау не деген Құран деген өзгеріске келген де олар. Көрдіңіз ғой. Міне сондықтан пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям, құрметті жамағат, адамзатқа да жынға да жіберілген пайғамбар. Адам алейхиссаламның өзінің тағы бір айтып кететін нәрсе маңызды. Адам да ол жерде сәжде жасалып жатқанда ол да пайғамбарлық қызметке тағайындалды Алла Тағала тарапынан. Көрдіңіз ғой. Ол адамға періштелер де адал болу керек. Дұға тілейді оған, көмектеседі, қызметінде болады Алла Тағаланың қалауымен. Сол секілді жындар да адамға көмекте болу керек болған. Ибліс тарапынан көмек жоғалды. Ол Али Имран сүресінде Алла Тағала айтады: "Инна Аллаха стофа адама". Сөзсіз Аллах Тағала адамды таңдады дейді, қараңыздар, пайғамбарлыққа. Көрдіңіз ғой.
Нухан, сосын Нухты таңдады, 10 ғасырдан кейін деп атыр, мысалы. Ва аля Ибрахима, Ибрахимнан, Ибрахимді және Ибрахимнің бүкіл ұрпағын пайғамбарларды айтып атыр, Ибрахимнің ұрпағынан шыққан пайғамбарлардың бәрін таңдады. Ва аля Ғимрана, Ғимранның әулетін, Мариям жаңағы анамыз шығатын, алейхиссалам. Алал ғаламин. Жердің бетіндегі бүкіл адамзаттардың үстінен дейді. Яғни артықшылық берілді бұларға дейді. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям адамдарға да, жындарға да бірге жіберілген пайғамбар. Міне, сол себептен кімде-кім бұл нәрсеге қарсы келсе, Алла Тағала жындар мен адамзатқа екеуіне бірге бұл жаңағы жазасын бірге ескерту жасайды. وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ بِالْحَقِّ دِيدِ Міне, Раббыңның сөзі ақиқатпен тәмамдалды шешімі. لَأَمْنَأَنَّ جَهَنَّمَ Жаһаннамды толтырамын, қараңыздар. مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ Алланы мойындамаған жындармен, Алланы мойындамаған адамзаттың барлығымен жаһаннамды толтырамын деген бұйрық кетті болды. Ол іске асатын нәрседе. Тек қана Аллаға қашып құтыламыз бұл нәрседен. Басқа жол жоқ бұның. Сосын пайғамбарымыз салам адалдық деген нәрсеге тағы бір мағынасы, құрметті жамаат қараңыздар. Құл мә әсәлікум алейхи мин әжрин. Пайғамбарымыз осы Құранды халыққа сөйлеп атқан кезде, сол халықтың ішіндегі ең адал кісі ғой өзі. Адалдықтың нандай жолын баяндайды да, мен осы сендерге сөйлеп жатқан Құран үшін дейді, мен сендерден еңбек ақы сұрамаймын. Осыдан да ойлануларыңа болады ғой дейді. Көп істе адам, көп істе адам еңбек ақы сұрайды ғой. Адалдық деген сипат мұсылман мен мұсылманның арасында өз қарасаңыз, мысалы сізден келіп біреу қарыз сұрайды да. Сосын сіз осындай мерзімі жазылады, қарыз бересіз оған. Сіздің қарызды беруіңіз оған адалдық. Қарыздың үстіне өсім қосылса, қиянат кетті. Қарыздың өзін жаңағы сұраған қарызды беруіңіз, осылай бердіңіз, осылай қайтаруы, бұл аманат, жаңағы адалдығыңыз сіздің. Енді ол кісі сізге белгілі уақытында қайтармаса, адалдық жоқ. Қиянат кетеді. Әр бір істе адалдық. Алла үшін адал болдыңыз, ол сізде оған Алла үшін адал болыңыз. Көрдіңіз, Алланың құлысыз ғой. Әр бір мәміле, мысалы. Біреуге барып, шарбағын, бір мұсылманның бауырын, шарбағын жасап, бірдеңкесін жасап бердіңізде, кетіп қалатын, бұл адалдығыңыз сіздің оған. Сізде бірдеңке берсе екен деген ниет болмау керек асылы. Көрдіңіз ғой, бауырым ғой деп жасайтын болсаңыз егер. Ал енді басқа өзіңіз бір кәсіппен, мәміле, жаңа келісім шарттармен жасап жатқан нәрсе, ол басқа нәрсе. Мен мұсылман мен мұсылманның арасындағы жаңағы жақын амалдарды айтып жатырмын да. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қараңыздар, мен сендерге осы айтып жатқан Құраным үшін мен сендерден еңбек ақы сұрамаймын дейді. Еңбек ақым Алланың қасында болды. Мүлде сұрамаймын мен. Маған сөйле деді Раббым, мен сөйлей беремін, сөйлей беремін. Адал бол деді, мен адал бола беремін сендерге. Осы Құранды сөйлеуі пайғамбарымыздың адалдығы да. Сосын айтады: "Ва ма ана минал мутакаллифин". Сонда яқ мен артық сөйлеушілерден емеспін дейді. Яғни Алланың рұқсатынсыз сөйлеушілерден емеспін дейді мен. Мен бір өзімнің ойымды жеткізгім келіп жүрген адамдар емес сендерге. Мен тек Алла Тағаладан келіп жатқан уахиді сөйлеймін. Мен артық сөйлеушілерден емеспін. Осы нәрсені біліп алайық, құрметті жамаат. Мынандай қағида бар. Алла Тағала Құранда қай нәрсені көп сөйлесе, көп сөйлесе, оны көп сөйлей беріңіз. Қандай нәрсені аз сөйлесе, оны аз сөйлеңіз. Қандай нәрсені сөйлемесе, сөйлемеңіз. Бұл Аллаға деген, кітабына деген адалдығыңызда артық сөйлемеңіз ешқашан. Мысалы бір кісі сондай Ибн Масуд радиаллаһу анхудың кезінде мынандай бір сөзді айтып қалған екен. Өтір, жаңа ахирет туралы сөйлеп отырып, қызығына кіріп кеткен екен ол кісі. Сосын мынандай бір сөйлемді айтқан екен. Сондай бір түтін келеді қияметте деп, духовным деп та.
ol münafıktar men kapirlerge kulaktarın bitip katta azap ретінде әсер етеді де, ал мүміндерге бір тұмау сияқты тиеді деп. Соны енді қасындағы ақ көңіл жігіттердің бәрі қорыққан ғой жаңа нәрседен. Ойбай, Алла Құдай сақтасын деген нәрсемен. Сөйтіп Ибн Масуд радиаллаһу анхуға келеді де айтады: "Ибн Масуд, осындай нәрсені естідік. Оо, қорқып кеттік" деп. Сонда Ибн Масуд айтқан ашуланды дейді Ибн Масуд қанадыр. "Ғадиба ва қала" Мен алима фалиякул кимде ким пайгамбардан жеткен билимди билсе сөйлесин. Қарас. Ва мен лам яълам ким билмесе деди она. Фалиякул Аллаху аълам. Айтсын деди Алла жақсырақ біледі деп. Ва инна минал илми ан якула лима ла яъламу ла аълам. Билимге жатады деп қараңыздар. Билимге, билимділікке жатады. Білмейтін нәрсеңді білмеймін деп айту. Білмейтін нәрсеңді білмеймін деп айту болды. Осындай дәрежеде құрмет жамаат. Сондай ақ Абу Муса аль-Ашғари екеуі де Иракта болды ғой. Абу Муса аль-Ашғаридің өзі де соны айтып отыр да. Мен ғалима кімде кімге білім берілсе, онда фалиуаллимху ан-наса. Ол білімді адамдарға үйретсін дейді. Құрандағы, жаңағы сүннеттегі, діндегі деген нәрселер. Ва ияху ان يقول ما ليس له به علم bilimi berilmegen qarazlar bilim bolmagan meseleni söylüden saqtansın deydi eger de bilim berilmegen narseni söylüyden bolat bolsa deydi qarazlar yamzuqu fi dini onda dinning parça parçasını çıkardı deydi bölünü sodan kelet hurmet jamaat parça parçasını çıkardı deydi ol ва кана минал мутакаллифин дит навайаттағы нәрсе артық сөйлегендерден болды дейді. Жасанды кісілерден болды дейді ол қараңыздар. Соқта мына мутакаллифун деген сөздің бір мағынасын ғұламалар артық сөйлеушілерден, Алланың артынан артық сөйлеушілерден емеспін деп түсіндірсе, тағы бір сөзінде мен жасандылардан емеспін. Мені біреу жасап атқан жоқ Алладан өзге. Бұл қоғамда көп кездеседі ол жасайды оны. Түсіндіңіз бе? Мен жасандылардан емеспін дейді. Сонда яқ мен өзімді өзім жасап жүрген адам емеспін. Қазіргі өздеріңіз білетін неге байланысты ұғымға мен өзімді өзім жасап пиар жинап жүрген жоқпын дейді пайғамбар саса. Көрдіңіз бе? Алладан келді, соны айтып отырмын болды. Уахи келді, соны айтып отырмын. Құрандағы нәрсені айтып отырмын дейді болды. Міне, сондықтан мына артық сөйлеу деген нәрсе ол осы үмбетті бөле беретін нәрсе. Құрметті жамаат. Артық мүлде сөйлемеңдер. Мысалы, ең әдемі жолы қай мәселеде? Валлахи, Алла мен ант етемін деп айта алмасаң, сөйлемей қой оны. Болды. Не қыласың? Артық нәрселерді жүктеп. Әрбір өзіңнің көңіліңе бүй толып баратқан нәрселерді міндеттей берме адамға. Адамның сенен де басқа беретін жүгі жеткілікті де, көтеретін жүгі. Сосын, мынандай мәрсе құрметті жамаат. Амағына мысалы біреу келіп сөйлескен кезде мен мынандай жамағаттамын, мен мынандай жамағаттамын деген сөздер болып қалса, сен құр қарапаймайды. А мен мұсылманмын. Мен Мұхаммедтің үмбеті деп аталатын мұсылман жамағатынамын мен. Неге олай айтылады? Хаж сүресінде Алла Тағала айтады соны. Қараздар. Ва джахиду фил хаққи хаққа джихадихи филлахи хаққа джихадихи. Алла Тағаланың разылығын іздеп өздеріңмен әбден күресіңдер дейді қараңыздар. Әбден күресіп салиқалы амалдарды қойыңдар дейді. Міне. Толтырыңдар деген мағынада. Сосын варка жа Алла Тағалаға қарай хуачтабакум ол сендерді таңдады дейді. Біз өзімізге қараңызшы құрметті жамаат. Ал үлкен аманат сөз мынау. Ол сендерді таңдады дейді. Біз таңдады деген сөзге қалай лайықты болу керек бізді? Ол сендерді таңдады дейді. Ва ма жаала алейкум фид дини мин харажин. Сондай ақ ол сендерге дейді, бұл дінде ешқандай ауырлық қылған емес дейді. Ешқандай ауырлық қылған емес. Сосын түсіндіреді. Миллата абикум Ибрахим. Бұл сол әкелерің Ибрахимнің діні ғой дейді. Қараңыздар, Аллаға серік қоспаған. Сосын мына сөзге қараңыздар. Хуа саммакумул муслимин.
Ол сендерді мұсылман деп атады, мұсылмандар деп атады, қараздар. Ол сендерді мұсылмандар деп атады. Мин қаблу, сендерден бұрынғы үмбеттер деді. Бүкіл пайғамбарлар мұсылмандар. Бүкіл пайғамбарларға ергендер мұсылмандар, бойысынғандар. Сосын айтады, сендерді ол мұсылмандар деп атаған. Бұрында ва фи хаза, мына Құранда да дейді. Алланың берген атынан артық ат керек жоқ, құрмет жамаат. Пайғамбарымыз салсамға Абдуллахи ва Расулихи деді ма? Алланың құлы әрі елшісі деді мен Алла Тағала. Алланың құлы әрі елшісі деген басқа атаулар жасамаңдар. Махаббатың бүйтіп жарылып баратса да деп атыр. Басқа ат та кеме дейді ол жерге. Алланың құлы әрі елшісі деді ма? Сол дәрежеде ұстаңдар дейді мені. Болды. Өйткені ол Алланың таңдаған мәртебесі маған. Одан артық мәртебе сендер жасап бересіңдер ме деп отыр да. Сол секілді Алла Тағала мұсылмандар деп атады ма әр заманда? Болды. Бұл неге бұл проблема? Өйткені Алла Тағала ән жерде бір адамның жүрегіне иман берген кезде кешіріңіздер. Жаңа жүрегіне иман берілген кезде сол біз осы түсінікте болмағандықтан қараңыздар бізде қандай нәрсе болады. Жүрегіндегі иманы сіз енді дос болу керексіз оған, жақын болу керексіз оған. Иманы жеткіліксіз де сіз дос тұтуыңызға. Сіздің кейбір шарттарыңызды қабылдау керек ол. Сіз сүйген кейбір нәрселерді сүйу керек ол. Сіздің кейбір жаңалықтығы нәсіп еткен бір салиқалы бір амалдарыңызда оның бойында болмайынша сіз оны қабылдай алмайсыз. Сіз кімсіз? Алла Тағала оған иманды береді. Салып көр бір өзің жүрегіңде иманды. Алла Тағала жүрегіне иман береді екен, сосын сен оны менсінбейсің да. Неге? Өйткені қарапайым атқа біз түсінету керекпіз да. Аллаға бойұсынған, міне бойұсынушы, көрдіңіз ғой. Мұсылмандықтың өзін лайықты деңгейде атқарып беру керек болып отыр ғой. Көрдіңіз ба? Әрбір осы нәрселер де осыған кіреді, құрмет жамаат. Мен бір артық нәрселерді сөйлеу үшін, артық бірдеңкелерді әкелу үшін ол үшін жүрген адам емеспін дейді сендерге. Артық сөйлеп, Алладан өзгенің жаңағы басқа бір хабарларды сөйлеу үшін жүрген нәрсе емеспін. Менің сендерге сөйлейтін нәрсем айқын деп отыр ғой Пайғамбар саса. Айқын. Алладан басқа тәңір жоқ. Сендер бір үмбетсіңдер. Мұхаммед пайғамбардың үмбеті мынау. Сен оны қалай өзіңше бір ниеттенбесең де пайғамбар саласыра бұны өзінің үмбеті деп қана таниды. Пайғамбардан адал бар ма бұл үмбетке? Айтыңыздар. Күлі тахаджудына қарайтын болсаңыздар заманында аяғы ісініп тұратын. Осы үмбет үшін жылап кеткен тахаджудтар ол. Біз оған лайықтымыз ба? Бір-бірімізді түсіне алмаймыз, жек көреміз дегендей нәрселер бар. Соқтан пайғамбарымыз ескертеді бізге. Инна шайтана қад яиса. Сөзсіз шайтан үмітін үзді дейді толық. Ан яъбудахул мусаллун. Намазхандар шайтанға құлшылық жасайды деген нәрседен ол үмітін үзді дейді бітті. Яғни Аллаға құлшылық. Бірақ валакин фит тахриши байнакум. Бірақ бір-біріне бөлуге апарат дейді ол. Алауыздыққа, жек көруге, айдап салуға жасайды дейді да. Міне, бір-біріне қанағаттанбай, өзіңнің жасап алған тақырыптарыңмен қанағаттандырғың келеді. Нең бар пайғамбардың үмітінде? Егер де пайдалы болсаң, пайдалы бол. Әйтпесе басын қатырма бұл үмбеттің. Жетеді осы Құраны, жетеді пайғамбардың сүннеті, өзі түзеп алады Алла Тағала. Бірақ сіз пайдаң болса тегіз, әйтпесе зиян тегізбе мүлде. Артық сөйлеме еш нәрсеге. Біреуді жек көруге үйретпе. Мына жүректердің бәрін Алла Тағала бірге көргісі келе ма? Ол шешті болды. Бұны бірге көрсету керек. Көрсете алмаймыз ба бірге? Қайдан Алла Тағаланың бізге рахымы, сабырлығы, күшті мінездері келеді бізге? Өзіңіз ойлаңыз. Міне, сондықтан ин хува илля зикру лил аламин дейді пайғамбар. Мен сөйлеп атқан нәрсе дейді. Ол тек қана бүкіл әлемдерге, адамдарға да, жындарға да сөйлену қажетті ескерту дейді. Бұл ескертуден басқа нәрсе емес. Осы нәрсе. Ал енді кімде кім болған сенсе, кімде кім болған сенбесе, жақында ол ла тағламунна набаху бағда хин. Біраз уақыттан кейін дейді, сендер бұл Құранның хабарын, нәтижесін әлі білесіңдер дейді көздерің жетіп. Көрдіңіз ғой. Өлім сәтінде сенбеген адам көреді. Көрдіңіз ба?
Kur'an'dan baskan eski almaydı ol ölüm sätinde esinizde olsun. Kur'an'dan baskan her sen eski almaydı eken adamın canı. Adamın canı, canı Zumar suresinde atakalı aytadı oy. Hın takula nefsun ya hasrata. Canında alıp jatkan gizde deydi. Canın alıp jatkan gizde nefse bulay deyip aytıp jürmesin. Ülgörü valsın deyip eskertu atırım deydi Kur'an'da. Ne deyip aytu mümkün? Ya hasrata alama farratu fi cembillah. Allah'ın haksında Хан чалаган кемчиликтер жасап конгой деп өлүм келгенде айтып жүрмөсүн деп атырмын дейди осына. Вайн кунту мина сахирин. Сүссүз сондай мына Куранды мазак кылгандардан, пыскырмагандардан болуппун кой деп айтып жүрмө дейди өлүм сатында. Не керек дейди ол сөз өлүм сатында. Не керек дейди. Көрдүңүз ба? Ау такула. Лау анна Аллаха хаданы. Немесе булай деп айтуу мүмкүн дейди ол өлүм сатында Алла Таала айтат. Егер де Алла мені жолға салғанда деп. Лакунту минал муттахин. Онда мен тақвалардан болар едім ғой деп. Көрдіңіз ба? Немесе ау тақула хина тарал азаба. Немесе қияметтің сағаты орнап, азапты көзімен көрген кезде былай деп айтып жүрмесін істеп отырмыз дейді. Лау анналли карратан факуна минал мухсинин. Шіркіней дүниеге тағы бір мәрте қайтып барсам ғой. Мухсиндардан болар медім ба деп. Тахуалық, мухсин деген сөзге дейін сөйлейді екен адам өлім сәтінде. Қараңыз, бүкіл нау табиғи ашылады. Түгел нәрсе кетті ғой. Өлім ақиқаты келген кезде. Сонда Алла Тағаланың жауабы былай болады екен. Бәла, сен айтқан нәрселер орындалмайды. Қараңыз, қады жәәткі аяти. Тірі кезіңде менің аяттарым саған келген еді. Фәкәззәб табиға. Өтірікке шығардың бір. Уәстәкбарта, тәкаппарландың екі. Ва кунта минал кафирин. Сөйтіп мойындамайтын кәпірлерден болдың деп аяқталады екен осы нәрсе. Міне құрметті жамаат, Алла Тағаланың сәттілігімен бүгін Сот сүресінің жаңа тәфсірін тәмамдадық. Иншалла, осы айтылған мағыналар бәрімізге үлкен пайда әкелсін, рухымызға, иманымызға иншалла. Субханакаллаһумма ва бихамдик, нашхаду ан ла илаха илля анта, настағфирука ва натубу илайк. Аллаһумма иннака афуун тухибул афва фағфу анна. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين